Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен Арайлым, сіздермен бірге дәл осылай жұмсақ болып пісетін бауырсақтың рецептімен бөлісетін боламын. Бізге керегі ұн, ашытқы, жылы сүт, жылы су, қант және де тұз. Ең алдымен ыдысымызға жылы сүт пен жылы суды құямыз. Суларыңыз міндетті түрде жылы болуы тиіс. Және де оның үстіне қантымызды, дәміне қарай тұзымызды, және де ашытқымызды, яғни дрожжымызды салып, жақсылап араластырамыз. Одан соң ұнымызды аз-аз мөлшерден сала отырып, өте жұмсақ қамыр илейміз. Ең алдымен осылай мен қасықпен араластырып аламын. Одан соң қолыммен бірге жақсылап қамыр илеймін. Қамырды илеу барысында міндетті түрде өте жұмсақ қылып илеңіздер. Өйткені ұнды көрсетілген мөлшерден көп салсаңыздар, сіздердің бауырсақтарыңыз дұрыс шықпайды. Және де көтерілмей қалуы мүмкін қамырларыңыз. Сондықтан ұнды барынша аз салуға тырысыңыздар. Мінеке достар, біз қамырды иледі, бірақ қамырымыз біздің қолымызға әлі де жабысып тұр. Біз мұндай уақытта кішкене ғана сұйық майды құйып, тағы да қамырымызды илеп жібереміз. Енді мұндай уақытта ешқандай ұнды қосудың қажеті жоқ. Сол кезде біздің бауырсақтарымыз өте жұмсақ болып піседі. Дәл осылай жасаңыздар. Енді қамырымыздың бетін жауып 2 сағатқа жылы жерге қалдырамыз. Міне біздің қамырымыз дәл осылай көтеріліп шығады. Қолымызбен осылай 2 бөлікке бөліп аламыз. Бір бөлігін алып, екінші бөлігін бетін жауып қалдырамыз. Осы бірінші бөлігін шамалы ғана ұн сеуіп, жақсылап жаямыз. Қамырларыңызды жұқа қылып жайып қоймаңыздар. Міне осындай қалыңдықта болса жеткілікті. Енді мен осындай арнайы формамен дөңгелек пішінге келтіремін, бірақ ол маңызды емес, өздеріңіз үйлеріңіздегі кез келген стаканмен кесуге болады. Барлығын дәл осылай жасап шығамыз. Қалған қамырымызды осылай жинап, ыдысымызға салып қоямыз. Олардан да бірнеше бауырсақ шығаруға болады. Қызып тұрған табамызға майымызды құйып, майымыз қызған уақытта бауырсақтарымызды пісіріп аламыз. Міндетті түрде қызып тұрған отта пісірулеріңіз керек, себебі қамырларыңыз бүкіл майды өзіне сіңіріп алады. Сол үшін асты барынша қаттыға қойыңыздар. Міне қызарып шыққан соң екінші бетін де қызарғанша пісіріп аламыз. Мінеке пісіп шықты, енді қалған бауырсақтарды да дәл осылай пісіріп аламыз.
Мінекей достар, қарапайым рецептпен жасалған өте жұмсақ бауырсақтарымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған арайлым. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.